Табиғаты сұлу, сананы серпілтер шабыт сыйлайтын жер іздесеңіз, осында келіңіз. Себебі Қазақстан таңғажайып сыр мен жырға толы өлке. Бұл ғасырлар қойнауынан жеткен тарих пен заманауи өмір тынысы тоғысқан мекен. Дархан көңілмен жайылған дастархан мен әр қонаққа құдайы қонақ деп құрмет көрсететін қонақжай халық. Тамыры терең салт дәстүр мен жаңа заманның жасампаз рухы үйлесім тапқан жер. Көне дәстүр мен жаңа заманның шығармашылық рухы үндескен ерекше орта. Мұнда әр көше, әр көрініс, әр сәт ұмытылмас әсер сыйлайды. Енді Қазақстан сізге де жақын. FlyArystan-мен бірге.